Армысыздар, эфирде жаңалықтар студияда Бердібек Қарымбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Семейде алғашқы аптада 355 адам вакцина алған. Енді тағы 296 жерлесіміз егілуді жоспарлап отыр. Қаламызда жаңа әкімшілік сот құрылмақ. Ол жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарайтын болады. Тұрғын үй құрылысының белсенді жүргізілуіне қарамастан баспана құны шарықтап тұр. Алайда жылжымайтын мүліктің қымбаттауында еш негіз жоқ дейді мамандар. Тәуелсіздіктің 30 жылдығын тек мерейтой деп санауға болмайды. Тарихи оқиғаға идеологиялық тұрғыдан қарауымыз керек. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын мерекелеу жөніндегі мемлекеттік комиссияның алғашқы отырысында осылай деді. Ел тарихындағы елеулі мереке кезінде құр даңғаза мен ысырапшылдыққа жол беруге болмайды. Әлем жұртшылығы күрделі кезеңді бастан өткеріп жатқанда қаржыны оңды-солды жұмсап, олан асыр той жасайтын уақыт емес. Әрбір шараны елге пайдасы тиетін нақты істерге уластыру қажет деді мемлекет басшысы. Семей қаласындағы облыстық тарихи өлкетану музейінің маманы Мирас Құсайыновтың пікірінше, президент өз сөзінде халықтың талабын ескерді. Әсіресе әлеуметтік сала, білім, ғылым және өзге де бағыттарда тың жобаларды қолға алу жөніндегі бастама ел егемендігінің 30 жылдығы қарсаңында халық игілігі жолындағы маңызды қадам дейді ол. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында жаңа реформалар басталу керек деп айтады. Яғни реформалар қандай? Ол саяси реформалар және экономикалық реформалар, мына халықтың әл-ауқатын көтеру туралы маңызды іс қозғалды. Халықтың көз қарақты көкірегі аяу бөлігінің сөзіне талабына құлақ асып айтылған ойлар болды көп үндеуінде. Қала тұрғындары санитарлық талаптарды сақтамай және облысың бас санитарлық дәрігерінің қаулысын елемейді. Бұған адамдардың бұқаралық іс-шаралар, отбасылық мерекелермен балалар қатысатын кездесулер өткізуді жалғастыруы дәлел. Жыл басынан бері 7 миллион теңгеден астам сомаға әкімшілік хаттама толтырылған. Бұл туралы әкімнің орынбасары Қанат Әділбаев айтып берді. Жыл басынан бері құрамында құқық қорғау органдарының өкілдері, әкімдік пен СЭС мүшелері бар мониторингтік топтар 5000-нан астам шағын және орта бизнес субъектілерін тексерген. Өкінішке орай санитарлық талаптарды бұзудың 283 фактісі анықталған. 151 адамға қатысты 7 миллион 817 мың теңге сомасында әкімшілік хаттама толтырылған. Қала әкімі орынбасарының айтуынша, енді бұқаралық іс-шараларға қатысқандардың барлығы жауапкершілікке тартылатын болады. Қазіргі жағдайда мониторинг топ, егер де қандай да бір ойын сауық отауларында, мейрамханаларда, егер де жаңағы айтылғандай үлкен бір ас беріліп жатқан жағдайда, туған күн той аталып өтіліп жатқан кездерде, біз тек қана сол жаңағы мынау ресторанның иесімен тек қана сол ұйымдастырушы деген айыппұл салып қана қоймай, сол жердегі қатысып отырған азаматтардың барлығын түсініктеме алып, солардың бәрін жауапкершілікке тартайық деп отырмыз. Ол жұмыс істеліп те жатыр қазірдің өзінде. Сондықтан да мен барлықтарына қатаң ескерту жасағым келіп отыр. Қала тұрғындары бізді дұрыс түсіну керек. Өкінішке орай ережеге бағынбағандар мен белгіленген талаптарды бұзушылар арасында мемлекеттік қызметкерлер де бар. Сондықтан оларға талап қатаң болады. Көңілге бір сыймайтыны әрине сол жаңағы тойлардың, қатымдардың, астардың ішінде біздің мемлекеттік қызметкерлер де жүр. Соны ұйымдастырушылар болып мемлекеттік қызметкерлер жүр. Әрине, бұл жағдай жайдан жай қалмайды деп мен айтқым келеді барлықтарына. Көшеде бетперде кимеген үшін жауапкершілікке тарту жазасына наразылық білдіріп жатқандар аз емес. Қанат Әділбаевтың атап өткеніндей, қаулыда көшеде жүргенде маска кию тәртібін сақтау қажет екені нақты көрсетілген. Қазір мобильдік топ қалада маскалық режимді сақтау арқылы бетпердені кию жүру бойынша да үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Күнделікті түрде 30-40-50 адамнан жаңағы түсініктеме алынып, содан кейіннен материалдардың барлығы СЭС-қа беріліп, сол кісілерге айыппұл салынып жатыр. Яғни көшеде жүргенде, автобуста жүргенде міндетті түрде бетпердені киіп жүру керек, масканы киіп жүру керек. Болмаған жағдайда мониторинг топтың көзіне іліктіңіздер ме, ол кісілер сіздерді сол жерде
түсініктемеңізді алып, содан кейін материалдарын СЭС-қа беріп, кейіннен 87 мың теңгеге дейін айыппұл салынып жатыр қазір жеке тұлғаларға. Семейде пандемия басталғаннан бері індет жұқтырғандардың шамамен 10% балалар. Қауіпті екенін білсе де көпшілік жерлерде жиналатындардың басым бөлігі жеткіншектер. Бір үлкен мейрамхананың алдынан өтіп бара жатсам, жас балалар гүлістап, торыстап кіріп бара жатыр барлық сол жерге. Ақырындап көтеріліп, балам осы жерде туған күн жасап жатыр еді. Соны барып білейін деп едім, көрейін деп едім, бұзықтық жасап жатқан жоқ па, білейін деп едім деп айтып едім. Сол жердегі жаңағы даяшылары апарып көрсетті. Кірсек 20 шақты бала туған күн жасап отыр. Барлығы мектептің оқушылары, колледждің оқушылары бірге оқыған кезінде мектепте. Қала әкімі орынбасарының айтуынша, бұл оқиғаға байланысты балалардың ата-аналары мен мектеп директорлары шақырылып, түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Барлық балалардан түсініктеме алынған. Алдағы уақытта әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Мониторингтік топтар күнделікті жұмыс істеуде. Басты талап тек ғимараттарда ғана емес, автобустар мен көшеде де бетперде кию. Жалпы пандемия басталғаннан бері Семейде 4624 адам қауіпті ауруды жұқтырған, 160 адам көз жұмған. Рыскүл Мадвасова, Бақытгүл Қазез, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде бір апта ішінде 355 медицина қызметкері екпе алды. Алдағы уақытта тағы 296 адамға салынады деп жоспарлануда. Дәрігерлердің айтуынша, вакцина алғандардан шағым түскен жоқ. COVID-19-ға қарсы екпенің алғашқы аптасы өтті. Осы кезеңде Семейдегі 355 дәрігер вакцина алған. Дәрігерлердің айтуынша, екпе алғаннан кейінгі 3 күнде әлсіздік пен дене қызуының көтерілуі мүмкін. Алайда әзірге вакцина алғандардан шағым түспеген. Естеріңізге сала кетейік, бірінші кезеңде екпені медицина қызметкерлері алады. Олардың ішінде перзентханалардың қызметкерлері де бар. Получила вакцинацию. Мен вакцинаны алғашқылардың бірі болып алдым. Мақсатым ең алдымен осал топтағы біздің кішкентай пациенттерімізді қорғау. Сонымен қатар қауіп тобына жататын қарт атанамды, отбасымды қорғау болды. Сондай-ақ мүмкіндігінше өзге адамдар үшін вирустың тасымалдаушысы болмау жағын ойладым. Вакцинадан кейін асқынулар, жағымсыз сезімдер болған жоқ. Үйге келдім де келесі күні кезекшілікке шықтым. Дәрігерлер Спутник V адамның аденовирус векторының жақсы зерттелген платформасына негізделген әлемдегі алғашқы тіркелген вакцина екенін еске салады. Қазіргі уақытта ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміндегі клиникалық зерттеулердің аяқталуы мен жаппай өндірістің басталуына жақын ең жақсы вакциналардың ондығына кіреді. Коронавирустың емделмейтін ауру екенін білеміз, бірақ өмір бір жерде тұрмайды ғой. Күндердің күнінде емі табылады деп үміттенемін. Дегенмен, бүгінгі таңда оның алдын алудың жалғыз жолы вакцинация. Сондықтан біз бәрінің егілгенін қалаймыз. Бірақ бұған қарсы көрсетілімдер бар, яғни 18 жасқа дейінгі балаларға, жүкті әйелдерге болмайды. Ал қалғандары қант диабеті, гипертониясы бар адамдарға бұл жағдайда дәрігерлермен бірге шешім қабылдау керек. Бүгінгі таңда вакцинацияның баламасы оқшаулау, қатаң маска режимі мен карантин болуда. Адамдарға жаңа өмір жағдайларына үйрену әлі де қиындық тудыруда. Сондықтан маскасыз және шектеулерсіз пандемияны жеңіп, қалыпты өмірге оралудың жалғыз жолы вакцина дейді дәрігерлер. Полиомиелит, который был опасен. Қауіпті деген полиомиелит, туберкулез 40-шы жылдары көптеген адамдардың өмірін қиды. Сондай-ақ қызылша бар. Көптеген вакциналарды бала кезімізде аламыз. Екпе алуға қарсы адамдар бар. Егер вакцинация болмаса, аурушаңдық көбейеді. Сондай-ақ полиомиелит көптеген адамдардың өмірін қиған. Егер біз екпе алатын болсақ, онда 22-шы жылы біз коронавирусты ұмытамыз. Естеріңізге сала кетейік, вакцина екі компонентті. Алғашқысын салдырғаннан кейін, екіншісін 21 күннен кейін алу керек. Егер алдағы 3 аптада созылмалы аурулар асқынып кетпесе және денсаулық жағдайы нашарламаса, онда вакцинацияның екінші кезеңінен өтеді. Иммундау кезеңінде облыста мониторинг және әдіснамалық көмек ұйымдастыру үшін жұмыс комиссиясы құрылды. Алдағы уақытта Семейде тағы 296 адам дегу жоспарлануда. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Бақытгүл Қазез, Семей телеарнасы.
Мамандандырылған әкімшілік сот өткен жылғы жұмысын қорытындылады. Сот былтыр 5486 әкімшілік іс шығарған. Оның ішінде 794 іс тараптардың медиация тәртібімен татуласуына байланысты тоқтатылған. Сондай-ақ брифингте жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау бойынша жаңа әкімшілік сот құрылатыны хабарланды. Өткен жылы елде енгізілген төтенше жағдай тәртібі барлық салаларды жаңа жұмыс режиміне қайта бейімдеді. Оның ішінде сот жүйесі де бар. Айта кетерлігі, сот мұндай өзгерістерге техникалық тұрғыдан дайын болды. Сондықтан барлық сот жүйелері онлайн тәртіпке көшірілді. Егер бұрын бейне байланыс арқылы жылына 10-ға дейін процесс жүргізілсе, былтыр шамамен 5,5 мың онлайн сот отырысы өткен. Бұл кезеңде негізінен төтенше жағдай режимін бұзуға байланысты істер қаралған. Наурыз айында төтенше жағдай енгізілді. Мамыр айында бұл режим аяқталған кезде төтенше жағдай тәртібін бұзуға байланысты 476772 әкімшілік іс қаралды. Бұл бап бойынша төтенше жағдай режимін бұзған үшін жауапкершілік қарастырылған. Бізде сағат 10-нан кейін жүруге тыйым салынды. Адамдар көлікпен жүрді, мас күйінде жүрді. Қатым сияқты іс-шараларға қатысты. Негізінен осындай заң бұзушылықтар болды. Өткен жылы тараптардың медиация тәртібімен татуласуына байланысты 794 іс тоқтатылған. Бұл негізден отбасылық тұрмыстық дауларға байланысты. Бұл жақсы көрсеткіш, дейді судья Айгүл Әбдіғалымова. Былтырғымен салыстырғанда 2021 жылдың басында қаралған істердің саны аз. Себебі қазір адамдардың санасы өзгерген. Отбасылық тұрмыстық даулар сот отырысына дейін шешіледі. Негізінен жас жұбайлар, сондай-ақ бірнеше жыл некеде тұрған ерлі-зайыптылар дауларды сотқа дейін шешеді. Атап өтерлігі, 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап ел бойынша жаңа әкімшілік соттар құрылатын болады. Бұл президенттің әкімшілік рәсімдік процестік кодекске қол қоюының нәтижесінде мүмкін болды. Ол әкімшілік рәсімдерді жүзеге асыру тәртібін, сондай-ақ жария құқықтық қатынастар саласындағы дауларды шешуді реттейтін бірегей заңнамалық акт болып саналады. Сейчас готовится проект уже Қазір республика бойынша барлық облыстық маңызы бар Алматы, Нұрсұлтан, Шымкент қалаларында және Семейде жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау бойынша әкімшілік соттар құру туралы жоба дайындалуда. Қазіргі Семей қаласының мамандандырылған әкімшілік қалып, әкімшілік құқық бұзушылықтарды қарайтын сот болып қайта аталады. Естеріңізге сала кетейік, биылдан бастап судьялардың жаңа міндеті пайда болды. Егер сот тараптардың дәлелдемелік материалдары жеткіліксіз деп есептесе, онда оларды алумен жеке айналысуға құқылы. Сондай-ақ, қолданыстағы заңнамаға жеке адамның құқықтарын қорғауды күшейтуге бағытталған өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оған сәйкес, отбасы тұрмыстық қатынастар саласында жасалған әкімшілік құқық бұзушылық туралы істердегі, сондай-ақ, көлік құралын мас күйінде басқаратын немесе көлік құралдарын басқару құқығы жоқ, одан айырылған адамдарға қатысты жазалар күшейтілді. Педагогтарға тіл тигізген үшін де адамдар жауапкершілікке тартылатын болады. Рысқұл Мадвасова, Бақытгүл Қазез, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Биылдан бастап қазақстандықтар зейнетақы жинақтарының бір бөлігін тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емделуге және жекеменшік қаржы компанияларына инвестициялық басқаруға беру мақсатында пайдалана алады. Алайда бұл жұрттың бәріне бірдей қолжетімді емес. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін кім және қандай мөлшерде мерзімінен бұрын ала алады? Толығырақ келесі бейне материалда. Азаматтардың үш санаты өздерінің жинақтарының бір бөлігін мақсатты қажеттіліктерге пайдалану құқығына ие бола алады. Бұл жинақ салымы жеткілікті шектен асатын жұмыс істеп жүрген азаматтар және бұрынғы табысының кемінде 40%-на тең мөлшерде зейнетақы алатын зейнеткерлер қордағы қаражатының 50%-на дейін ала алады. Сондай-ақ, бұған дейін зейнетақы аннуитетін рәсімдеген және сақтандыру қорына аударғаннан кейін де салымы қалған азаматтар. Жеткілікті шегінен асқан салымшылар зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алу мүмкіндігіне ие болады. Мысалы, 30 жастағы азаматтар үшін ол 2,5 миллион теңгені құрайды. Әрі қарай жас бойынша біртіндеп кете береді. Міндетті зейнетақы жарналары және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебін қалыптастырылған зейнетақы жинақтары бар жұмыс істейтін азаматтар. Нысаналы пайдалану құқығы белгілі бір жеткілік шегін асатын жинақтары бар азаматтар. Екіншіден, бұл қалыптасқан зейнеткерлер, мұнда және қосымша айта кетсе, әлеуетті құрылымдар
қызметкерлерде кіреді осында. Бүгінгі күні Қазақстан бойынша 761 мың адамдай, сол адам, соншама азаматтар қазір осы құқығымен осы ақшаға жаңағы жеткілікті сумманы пайдалануға болады. Жеткілікті сумма дегеніміз ол бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының акционерлік қоғамының порталына кіріп, әркім өз суммасын алдын ала тексеріп алған дұрыс, өйткені ол сіздің жасыңызға байланысты. 40 жаста болса, мысалы, азамат ол 3 миллион 420 мың теңге, оны сол суммадан асқан сумманы тұрғын үй жағдайларын жақсартуға пайдалануға болады. Екі баланың әкесі Аян Алпысов 2017 жылы баспаналы болады. Жетпеген қаржыны несиеге алады. 46 жасар азамат осы уақытқа дейін сол қарызды төлеп келген. Жуырда жағымды жаңалықты естіген ол, қол жетімді жинақ сомасын тексеріп, өтініш толтырды. Айы оңынан туып, қазір пәтердің несиесін өтеп, үйін толығымен өз атына аударды. Мен өз басым бұл ақпаратты әлеуметтік желіден білдім. Бірден зейнетақы жинағымды қарап, өтініш беруге кірістім. 20 жылдық жұмыс өтілім өз жемісін берді. Бағымарой барлығы тез әрі жүйелі іске асты. 1-2 күннің ішінде пәтердің меншікті иесі болды. Менің әріптестерімнің арасында 3 адам осы бағдарлама бойынша өтініш толтырып, бүгінде игілігін көріп отыр. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алуға арналған өтінімді қанағаттандырудан қандай да бір себептермен бас тартылған жағдайда, оның себебі жойылғаннан кейін қайтадан өтінім беруге болады. Азаматтардың тұрғын үй жағдайларын жақсарту және емделуге ақы төлеу үшін өтініш беру мен зейнетақы жинақтарының мақсатты пайдалану шарттарына байланысты барлық мәселелерді уәкілетті оператор бір терезе қағидаты бойынша қарайды және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына жеке өтініш жасау талап етілмейді. Гүлназ Қаукен, Сая Жарасқызы, Ерлан Сарманов. Семейде жылжымайтын мүліктің қымбаттауына еш негіз жоқ дейді мамандар. Мемлекет есебінен немесе жеке инвесторлар қаржысына жаңадан көпқабатты тұрғын үйлердің белсенді салынуына қарамастан, екінші деңгейлі пәтерлер нарығында баға төмендегенді қойып, керісінше 40%-ға қымбаттап кеткен. Жылжымайтын мүліктің қисынсыз өсуіне не себеп? Бұл туралы келесі бейнематериалда айтамыз. Өз баспанам болса деген асқақ арманға қол жеткізуге болады, бірақ бүгінде ол үшін қомақты қаражат құюға тура келеді. Семейде пәтер бағасы шарықтап тұр. Оған екінің бірі қол жеткізе алмауда, өйткені тұрғындардың табысы пәтер бағасы сияқты өспейді. Мамандардың айтуынша жылжымайтын мүлік құнының өсуі 2 жылдан бері байқалуда. Ал бүгінде Семей қаласындағы екінші нарықтағы пәтерлердің бағасы облыс орталықтарындағы тұрғын үйлерге қарағанда қымбат. Соңғы 2 жылда екінші деңгейлі нарықтағы үйлердің орташа өсімі 40%-ды көрсетті. Бұл әрине аз емес. Бағаны шарықтатуда ешқандай себеп көріп тұрған жоқпын. Бірақ жағдай осы. Семей пәтер бағасы жағынан Өскемен мен Павлодар қалаларын басып озды. Қазіргі уақытта екінші деңгейлі нарықтағы пәтердің шаршы метрінің бағасы шарықтап тұр. Мәселен, бағаның өзгеруіне жылжымайтын мүліктің орналасқан жері мен оның жағдайы әсер етуі мүмкін. Сарапшылардың айтуынша, зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алу бойынша қабылданған заң тұрғын үй нарығына да әсер етеді. Если брать по квадратам на вторичном рынке. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алуды ескеретін болсақ, екінші деңгейлі нарықтағы пәтерлердің шаршы метрдің бағасы әлі де өсуі мүмкін. Егер адамдар несие қорларын қаржыландырудан қосымша табыс алатын болса, онда сатушылар бұдан міндетті түрде пайда көргісі келетіні анық. Бұл әрине халыққа оңай соқпайды, себебі қазірдің өзінде баға аз емес. Қала тұрғындары соңғы жылдары Семейдің айтарлықтай өзгергенін айтады. Қаланың әр бөлігінде көп қабатты жаңа үйлер бой көтеруде. Жеке инвесторлар олардың жайлылығы жоғары үйлер деп есептейді. Сәйкесінше ондағы бір шаршы метрдің бағасы тұрғындардың көпшілігінің қаржылық мүмкіндіктерінен асып кетеді. Семейліктердің пікірінше, қазіргі кезде қарапайым тұрғындар үшін баспана қол жетімді деп айтуға келмейді. Қол жетімді деп айтуға келмейді ғой. Біздің Семей қаласында орташа еңбек ақының бағасы қандай, жылжымайтын мүліктің бағасы қандай? Ешкім өзінің еңбегімен үй сатып алуға қол жетімді деп айта алмаймын. Қол жетімді деп санаймын. Иә, енді кредит пе, банктар бәрі көмектеседі. Қазіргі заманда қолайсыз деп ойлаймын. Өйткені қазір жағдай жұмыс жоқ. Адамдардың мына түсім жағынан, доход жағынан мен ойлаймын, қазіргі заманда бағасы кішкене ауырлау деп халыққа, қарапайым халыққа.
Тәжірибелер Елдір Станислав Металидидің пікірінше пәтерлердің бағасының қымбаттауы көбінесе сатушының пәтерін асыра бағалауына байланысты. Жылжымайтын мүлкін жылдар бойы сата алмай жүрген азаматтар бар. Олар бағасын түсіргеннің орнына керісінше оның құнын арттыра береді дейді ол. Яғни бағаға қатысты жағдай жасанды түрде жасалады. Бұл пікірді тәуелсіз бағалаушы Рахат Досымжанов та қолдайды. Бұл бағалар қазір еліміздегі облыстық кейбір облыстардың қалаларының бағаларымен бірдей. Бұл неге десеңіз, жаңадан тұрғызылып жатқан үйлердің саны аз. Өйткені халықта пәтерге деген сұраныс көп, тұрғын үйге деген сұраныс көп. Сондықтан халық мәжбүрлі түрде ескі үйлерден пәтерлерді сатып алуға мәжбүр болып тұр. Жеке тұрғын үй құрылысы бойынша жағдай сәл өзгеше. Көп нәрсе тұрғын үйдің салынған жылына оның орналасқан жеріне және инженерлік желілердің қол жетімділігіне байланысты. Яғни су желісі тартылған, кәріз бен жылу жүйесіне қосылған үйлер сұранысқа ие. Дегенмен сарапшылар Қарағайлы мөлтек ауданда көпқабатты тұрғын үйлермен бір қабатты шығыс мемлекеттік бағдарламасы аясындағы бір қабатты үйлердің белсенді салынуы жылжымайтын мүлік нарығына оң әсерін тигізеді деп есептейді. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Бүгінгі осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың ресми сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.